Былтыр Семейде өндірісте өлім жағдайына әкелген 5 жазатайым оқиға орын алған. Оған еңбек талаптарын сақталмауы себеп. Жалпы өткен жылы өңіріміз бойынша 200-ге жуық жұмысшы өндірістік жарақат алған. Бұл туралы еңбек қауіпсіздігі мен еңбек қорғау тақырыбынан арналған брифингте белгілі болды. Брифингке еңбек заңдылығын бақылау бөлімі, салалық кәсіподақтардың үйлестіру кеңесі, кәсіпкерлер палатасы, құқық қорғау органдары, жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламалар бөлімінің өкілдері қатысты. Кездесуде айтылғандай, былтыр Семейде өндірісте өлім жағдайына әкелген 5 жазатайым оқиға тіркелген. Осыған байланысты еңбек ұжымдарында жиындар өткізіліп, осындай жағдайлардың алдын алу туралы талқыланды. Былтыр жыл соңында еңбек қорғау қауіпсіздігінің сараптама кеңесін өткіздік. Оған облыстың бас инспекторы қатысты. Мұнда жазатайым оқиғалардың себептерін анықтап, талқыладық. Жиын барысында айтылғандай, жазатайым оқиғаларға негізінен еңбек етуге дұрыс жағдайдың жасалмауы мен қызметкерлердің абай болмауы себеп. Мұндай жағдайлар негізінен темір жол мен құрылыс салаларында орын алған, дейді еңбек заңдылығын бақылау бөлімінің жетекшісі. Сондай-ақ, жол көлігі оқиғаларының салдарынан топпен жарақат алу, мысалы, жедел медициналық көмек бригадасының арасында да кездеседі. Өкінішке орай жасалған талдауларға қарағанда бюджеттік ұйымдарда оқиғалар жиі тіркеледі. Мысалы, былтыр республика бойынша 1424 жазатайым оқиға орын алған. Нәтижесінде 1600 адам зардап шеккен. Өкінішке орай Семей алдыңғы қатарда, яғни өңірімізде 197 оқиға тіркелген. Семейде жыл басынан бері өндірістік топпен жарақат алудың 2 оқиғасы тіркелген. Мұндай жағдайлар үшін қылмыстық, әкімшілік және тәртіптік жауапкершілік қарастырылған. Рыскүл Матвасова, Аслан Ертісбаев, Семей телеарнасы.